біздің бүгінгі сабағымыз тартылыс күші жайында болмақ жалпы біз физиканы алғаш үйрене бастағанда немесе физикадан қандай да бір жоғарғы деңгейге жеткенде де белгілі бір тұрақты шамаларды қолдану арқылы тартылыс күшін есептеп таба аламыз бірақ бұл барлық жағдайда да дұрыс бола бермейді егер сіздер тіпті салыстырмалылық теориясын оқып жүрген болсаңыздар да тартылыс күші жайында бұл тартылыс күші деп отырғанымыз кеңістіктің уақыт бойынша деформациясы деп айтуларыңыз мүмкін бірақ шынымен де тартылыс күшіне сәйкес кез келген екі дененің олардың тек қана массасы болғандығы үшін ғана бір біріне тартылатындығын түсіну қиын болып келеді сондықтан да біз бүгін ньютонның бүкіләлемдік тартылыс заңын қолдана отырып тартылыс күшін түсініп көруге тырысайық енді ньютонның бүкіләлемдік тартылыс заңына сәйкес тартылыс күші бізде тең болады гравитациялық тұрақты көбейтілген бірінші дененің массасы және де көбейтілген екінші дененің массасы бөлінген осы екі дененің ара қашықтықтарының квадраты әрі қарай біз осы формуланы қолдана отырып жер бетіндегі еркін түсу үдеуін анықтап көрейік бұл бізде мысалға жер болсын және де жер бетінде орналасқан адамды көрсетейік әрі қарай айтып кеткенімдей осы жер бетінде орналасқан адамға әсер ететін еркін түсу үдеуін осы ньютонның бүкіләлемдік тартылыс саңын қолдана отырып анықтайтын боламын бұл жердегі үлкен G, яғни гравитациялық тұрақты бұл бізде қандай да бір тұрақты санға ие оның мәні бізде көрсетілген 6 бүтін жүзден алпыс жеті көбейтілген онның 11 он бір дәрежесі және өлшем бірліктері көрсетілген метр куб бөлінген килограмм көбейтілген секунд квадрат граватициялық тұрақтың өлшем бірлігін айтып кеттім екі массаның өлшем бірлігі бұл килограмм квадрат болады қашықтықтың өлшем бірлігі ол метр квадрат болады осы өлшем бірліктердің барлығын біріктірген кезде бізде ең соңында күштің өлшем бірлігі шығады яғни ол ньютон енді біздің қарастырайын деп отырған мысалда бұл дененің еркін түсу біз сан мәнін анықтайтын болғандықтан өлшем бірліктерге біз қатты назар аудармайтын боламыз енді бұл жердегі масса бір деп отырғанымыз осы жердің үстінде орналасқан адамның массасы болсын ал масса екі деп отырғанымыз бұл біздің мысал үшін жердің массасын береді енді бұл жердегі әр қашықтықты біз жай ғана ара қашықтық деп айтатын болсақ онда жер менен оның үстінде тұрған адамның екеуінің арасындағы қашықтық ол нөлге тең болар еді өйткені бұлар бір біріне жанасып тұр нақтырақ айтсақ бұл әр ара қашықтық осы жерменен жер бетінде орналасқан адамның центріна дейінгі қашықтықты білдіреді екен енді бұл адамның центріне дейінгі қашықтық ол өте аз арақашықтық болып есептелінеді енді жердің центрі шамамен осы нүкте болса жердің центріне дейінгі арақашықтық бізде осындай бір үлкен арақашықтықты құрайды ал адамның центріне дейінгі арақашықтық жердің центріне дейінгі арақашықтықпен салыстырғанда өте аз болғандықтан ол арақашықтықты біз елемесек болады сондықтан да мен бұл есепті шығару барысында осы жердегі әр арақашықтықтың орнына мен жай ғана жердің радиусын қолданатын боламын Ол менде көрсетілгендей 6371 километрге тең. 6371 километр деп отырғанымыз бұл метрге айналдыратын болсақ, жуқтап алғанда 6 миллион метр. Енді осыны біз метрге айналдырып жазайық. Яғни 6, 10000 дан 371 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесінде метр болады. Енді мен осы формулаға сан мәндерін қоя отырып есептейін яғни біздегі көш тең болады екен үлкен жи бұл гравитациялық тұрақты алты бүтін жүзден алпыс жеті көбейтілген онның минус он бір дәрежесі бөлшек сызығы масса бір бұл адамның массасын білдіреді бұны біз жай ғана масса адам деп қалдырайық көбейтілген жердің массасы да бізде берілген ол шамамен 5 бүтін жүзден 97 көбейтілген 10-ның 24 дәржесін етен бөлінген әр ол жер радиусын берет, яғни 6 бүтін 137 деп қысқартып алсан болады, көбейтілген 10-ның 6 дәржесі және де осының барлығы бізде квадратқ алынады енді әрі қарай бұны есептеу үшін біз калькулятордың көмегіне жүгінеміз біздегі f тең болады бірінші мен адамның массасы менде белгісіз болғандықтан оны біз жай ғана м деп жазып қояйық көбейтілген бөлшектің үстінде менде 6,67 бүтін жүзден жеті менен бес көбейтіледі бұл екеуін көбейтер болсақ бізде отыз тоғыз бүтін жүзден сексен екі болады көбейтілген тағы да негіздері бірдей болған жағдайда көбейткен кезде біз білеміз дәрежелердің қосылып кететіндігін минус он бірге жиырма төртті қосатын болсақ онда бізде 10-ның 13 дәрежесі қалады бөлінген квадрат болғандықтан бірінші алты бүтін жүзден отыз квадраттайтын болсақ бізде қырық бүтін жүзден елу сегіз шығады көбейтілген онның алты дәрежесінің квадраты ол онның он екі дәрежесін береді тең бірінші масса адамды жазып қоямыз көбейтілген әрі қарай отыз тоғыз бүтін жүзден сексен екіні бүтін жүзден елу бөлетін болсақ бізде шығады жуықтап жазғанда 0 бүтін он мыңнан тоғыз жүз сексен бір көбейтілген оның он үш дәрежесі бөлінген оның он екі дәрежесі бөлінген кезде дәрежелер алынып кетеді 13 үштен он екіні алсақ онның бір дәрежесі ғана қалады яғни онның өзі ғана қалды деп айтуға болады бұл деп отырғанымыз бізде масса адам көбейтілген бұл санды онға көбейткенде өтір оңға қарай бір санға жылжиды яғни тоғыз жүзден сексен бірді береді яғни соңында біздегі күшіміз тең болады екен тоғыз бүтін жүзден сексен бір көбейтілген адам массасына бұл жердегі бізде шыққан тоғыз бүтін жүзден сексен бір деген сан бұл жер бетіндегі еркін түсу үдеуін білдіреді яғни оны біз а джи деп белгілесек болады көбейтілген адам массасы енді қорытындылайтын болсақ мен басында айтып кеткендей жердің бетінде орналасқан адамға әсер ететін дененің еркін түсу үдеуін біз анықтадық ол тоғыз метр секунд квадратқа тең болады яғни сіздер википедиядан немесе басқа да оқулықтардан дененің еркін түсу үдеуі жер бетінде қаншаға тең екендігін іздейтін болсаңыздар ол тоғыз ге жүзден тең деп көрсетеді біз бүгінгі сабақта ол санның қалай шығатындығына ньютонның әлемдік тартылыс саңын қолдана отырып көз жеткіздік